Сәлеметсіздер ме, құрметті достар! Бүгінгі видеода мен хабарландыру айтқым келіп отыр. Гүлдер чатына шақырғым келіп отыр сіздерді. Гүлдер чатына қосылыңыздар. Гүлдеріңізді бірге әдемі етіп өсіріп, аурулармен, зиянкестермен күресті талқылап, топырақ құрамын бірге жасап, солай гүлдеріңізді күтіп баптауды үйреніп, сол жерде талқылап отыратын боламыз. Гүлдер чатына қосылыңыздар. Гүлдер чатына қосылу небәрі 2000 теңге. Көптеген сұрақтарыңызға жауап аласыздар, бірге өсіретін боламыз. Гүлдердің нәтижесімен бөлісіп, қандай нәтиже беріп жатқанын, не болып жатқанымен бөлісіп отыратын боламыз. Сол жерде көп нәрселерге жауап алатын боласыздар. Керемет сұрақтар қойылып, жауап алынып, көптеген дәрумендермен, тыңайтқыштармен, көптеген секреттермен бөлісетін боламыз.